Болып жатқан проблема не? Біз бір-бірімізді естімейміз. Құлағымыз бар, көзіміз бар, бірақ көрмейміз. Осыдан ғана болып жатыр, қымбатты ағайын. Бізде міне ене мен келіннің проблемасы дейміз. Негізі қазақ ешқашанда келінін жау санамаған. Ертең туылатын ұрпақ сонда сенің жауыңнан туыла ма? Оны сен қалай сүйесің? Келініңді құл қылсаң, құлдан құл туылады. Өзімізде келін тәрбиелеп отырған адамбыз. Айналайын қызым, Ботақан, жаным сол, менің оң қолым деймін, бір келімді, бір қолымды, сол қолым деймін. Міне, сөйтіп расында да біздің даналығымыз осында. Бір емес бірнеше көйлекті олардан көп тоздырған адамбыз. Бар екенімізді, нар екенімізді көрсете білуіміз керек. Өмірдің өзі біз театр деп алайық. Театр дейтін болатын болсақ, біз оның ішінде актермыз. Солай ғой, апалар. Ал егер актерлар, немесе әншілер, мен жерге дайындықсыз шықса не істейсіздер сіздер? Не істеп тұр мына актерің, мына әртісің не деп тұр? Аузын